Жалғастырайық, Италияға ресми сапары кезінде мемлекет басшысы Біріккен ұлттар ұйымына қарасты азық-түлік және ауыл шаруашылығы ұйымының бас директорымен кездесті. Тараптар жаһандық азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етудің және агроөнеркәсіп кешенінің орнықты дамуын ілгерілетудің маңыздылығына назар аударып, Қазақстанның ұйыммен ынтымақтастығын нығайту жайы сөз болды. Қазір азық-түлік тапшылығы жаһандық күн тәртібіндегі өзекті проблеманың бірі. Қазақстан бұл мәселені шешуге өз үлесін қосуға ұмтылады. Біздің еліміз дәнді дақылдар өсіру жөнінен алдыңғы қатарда. Бидай экспортының көлемі шамамен 6 миллион тоннаға жетеді, деді президент. Сондай-ақ мемлекет басшысы осы ұйымда жұмыс істейтін қазақстандықтармен де кездесті. Біріккен ұлттар ұйымының жүйесіндегі жұмыс деген бір жағынан күрделі, жауапты, бірақ өте маңызды. Сондықтан баршаңызға табыс тілеймін.